Астанада атаулы әлеуметтік көмек алушылар қатары азайып келеді. Аз қамтылған көп балалы отбасыларға берілетін жәрдемақыны жыл басынан бері 2800 адам алған. Ал 4 жыл бұрын мұндай төлем 9000-нан астам отбасыға беріліп келді. Бұл туралы Астана қаласы жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау басқармасының орынбасары Айгүл Таласова айтты. Оның сөзінше жәрдемақы аясында 1 жастан 6 жасқа дейінгі әр балаға қосымша ақы төленеді. Биыл мұндай төлем 4500 балаға аударылған. Оларға азық-түлік сатып алу үшін де көмек қарастырылған.